Жалпы сопылық бұл біз айтып кеткендей тасауф білімі, ихсан білімі, яғни адамның ішкі жан дүниесін тазартумен айналысатын білім. Енді ақида саласында адасқан топтар пайда болды. Және фиқ саласында адасқан пәтуаларды берген топтар пайда болды. Сол секілді тасауф саласында да, сопылық саласында да адасқан топтар пайда болды. Яғни біз діннің үш саласы бар десек, иман, ислам, ихсан, үшеуінде де адасқан топтар пайда болды. Мысалы, иман мәселелерінде бізде каррамилар пайда болды, жахмиттер пайда болды, муатазила пайда болды, мурджилер пайда болды. Ал енді фиққа келетін болсақ, неше түрлі шайтани фатуаларды берген адамдар болды. Сол секілді, яғни осы тасауф саласында пайдаланып, дін дұшпандары дінді бұзуға әрекет жасады. Ал енді оның дұрысы мен бұрысын қалай ажыратамыз? Жалпы біріншіден, әлбетте имам Абдуллах Әл-Джунайд осы тасауф саласының үлкен ғалым айтқандай, қайсы бір ғалым саған бір сөз айтқан кезде, оған екі куәгер алып келмесе, онда оның сөзін қабылдама дейді. Екі куәгер дегені бұл жерде Құраннан және хадистен осы екі куәгер алып келмесе, сөзін қуаттайтын аят, хадис алып келмесе, онда оның сөзін қабылдама дейді. Және сол ғалымның айтқан сөзі бар, ақиқатқа екі қанатпен ұш, Құранмен және сүннетпен деген. Яғни бірінші біз оны Алланың кітабына, пайғамбарымыз салған сүннетінен салып көреміз. Соған қайшы емес пе? Нақты парыздарға, уәжіптерге, сүннеттерге қайшы келмей ме? Немесе бір ішінде харам істер жоқ па? Бірінші соны қарастырамыз. Сол үшін де имам Малик рахимахуллахтан риуайт етілетін сөз бар. Кімде кім мән тасауфа уәлам етафаққа, кімде кім тасауф жолына кіретін болса, бірақ шариғатта білімі болмаса, онда ол фақат тазандақ дейді. Яғни ол дінге түрлі жаңалықтар алып келіп, діннен шығып кетуі мүмкін. Ал енді кімде кім мән тафаққа, кімде кім фиқты оқитын болса, уәлам етасауф, бірақ тасауфты, сопылықты үйренбейтін болса, фақат тафассақ, ол адам пасық болып кетеді деді. Ол адам пасық болып кетеді деді. Неге? Себебі, яғни ішкі жан дүниесін тәрбиелемесе, ол кез келген мәселеде, мынадай ихтилаф бар екен ғой, мынадай мынандай көзқарасы бар екен ғой деп, ол тек қана жеңілдерін таңдайды, нәпсісі нені талап етеді, солай амал етеді, және шариғаттан оған жол тауып алуы мүмкін. Сөйтіп ол адам пасық болып кетеді. Ал енді мән тафаққаха ва тасауф, кім фиқта, шариғатта ғалым болса, соны үйренсе, сонымен бірге ішкі жан дүниені тәрбиелеу, тасауф жолын ұстанатын болса, фақат тахаққақ, ол адам, яғни шынайы ақиқатқа жететін адам дейді. Сол үшін де бұл тасауф саласына кіруден алдын адамның шариғат білімін меңгеру өте маңызды. Имам Әл-Харис Әл-Мухасиби, бұл да осы тасауф саласындағы үлкен ғалым, өзінің Рисалат Мустаршидин атты кітабында келтіреді. Осы Абдулла Джунайд тағы да басқа да ғалымдардың ұстазының алдында отырған кезде ұстазының айтқан өсиеттерінің бірі, Алла сені мухаддис, яғни жалпы шариғаттың ғалымы етсін, сосын сопы етсін. Сопы етіп, одан кейін барып шариғаттың ғалымы етпесін деген айтқан өсиеттер бар. Неге? Себебі адам бірінші шариғатты, халал харамды өзіне таразы етіп алса, одан кейін тасауф мәселесіне кіретін болса, ол адам иншалла қателеспейді. Ал енді күмәнді бір адамдардан, сенімді болмаған бір кітаптардан тасауфты үйреніп алып, одан кейін фиққа кіретін болса, ол тек қана сол өзінің алдыңғы ұстанымын дұрыстайтын жолды іздестіретін болады. Яғни сол үшін де бұл жерде жалпы шариғат білімі өте маңызды. Және одан кейін бізде жалпы тасауф саласында мойындалған үлкен ғалымдар бар, солардың кітаптары бар. Сол кітаптармен жаңа, мысалы, тасауфқа шақырып жатқан, немесе тасауфта өзінің ұстазбын, пірмін деп жатқан адамның сөзін, ісін салыстырамыз. Соған қаншалықты сай келеді. Осылайша жалпы тасауфтың дұрыс бұрысын ажыратуға болады.